Әбдіғаппар Шөлібаевтың жарының 80 жасқа құттықтау. Мерейтой құтты болсын деймін өзім. Аспаның ашық болғай әрқашанда. Той қылып жатқаннан соң апайымыз құттықтап шын жүрекпен келдім өзім. Анасын асқар таусын, анасын бәйтерексін өсіп өнген, ұл қызын отау тігіп семья құрған, оқытып ұл мен қызды әр салаға бүгінгі несібесін теріп жеген. Асқар тау ана болдың балдарыңа, өсірген ұл мен қызды аяладың. 80 жас мерейтойды істеп жатыр, бұл құрметпен балаларың бағалаған. Әбдіғаппар ағамыздың шәкірті болып, анашым аралаған талай жерді, бүгінгі тойға арнап шақырған соң құттықтап шын жүрекпен келдім өзім. Бас идім өткендердің әруағына, ұрпағы жақсының бір болғаннан соң жыр шашу әкелдім ғой менің өзім.